қайырлы күн достар қарапайым нумерологиялық есептің арқасында сіз өз туған жылыңызды ғана пайдалана отырып ақша энергиясын ұлғайтудың көбірек табыс табудың жолын білетін боласыз ақша энергиясы неліктен жабылып тұр жақсы өзгерістерді енгізу үшін не істеу керек сіз өз туған жылыңызды білсеңіз болғаны туған жыл сандарын бір біріне қосып шыққан санға мән бересіз егер шыққан сан 22 көп болса сол сандарды тағы бір мәрте қосасыз сонда сізге керек сан шығады мысалы туған жылыңыз 2000 мың жылғы болса бұл жерде есептеудің қажеті жоқ екі сан шығады ал 1995 шылы болса барлық сандарды бір біріне қосасыз бір қосу 9, қосу 9, қосу 5 тең 24. төрт айтылғандай бұл сан 22 екі үлкен болғандықтан тағы бір мәрте қосып аламыз екі қосу 4 тең алты Сізде дәл осылай өз туған жылыңыздың сандарын бір біріне қосып керек санды анықтайсыз дайын болсаңыздар көптен күткен жауаптарды бірге тыңдайық екі саны адамдарға сенім артып үйреніңіз тым өзімшілсіз мұндай өзімшілдікпен тек жалғыз қалып қоясыз өсіп мақта командамен жұмыс жасағыңыз келсе айтқан кеңесті тыңдаңыз үш анаңызбен қарым қатынасты жақсартыңыз өз айналаңызда жайлылықты тазалықты қалыптастырыңыз төрт жауапкершілікті көтеру үйреніңіз өз жасаған қателіктеріңізді мойындай біліп оларды түзетуге үйреніңіз әкеңізбен қарым қатынасты реттеуіңіз керек 5. жаңа білім алу керек білгеніңізді өзгелерге үйретіңіз отбасыңызды нығайтыңыз 6. адамдарға манипуляция жасауды қойыңыз Арамойлар мен адамдарға сенім арта сіздің ақша потогыңызды блоктауы мүмкін осы қателіктерді түзетіңіз жеті мақсаттарыңызды тізіп жазып сол бойынша жүріңіз сол мақсаттар тарағынымен бірге жүзіңіз тоқтап қалсаңыз ақшаңыз да судай ағып кетуі мүмкін сегіз барлық салада сізге тепе теңдік қажет яғни баланс ақша отбасы эмоция жұмыс барлық жерде баланс сақтаңыз тоғыз сүйікті нағыз шеберге айналуыңыз керек жеңіл желпі қарау яғни халтура жасау ақша потогыңызды блоктайды мамандығыңызға немесе жұмысыңызға қатысты бір шағын орта құрып солармен араласып білім алмасыңыз 10. ғалам күшіне сеніңіз. оның сізге жіберген белгілеріне мән беріп оның барлық мүмкіндіктерін қолданыңыз 11. бір сөз талас жағдайларынан аулақ жүру керек күшіңізді ұрыс сөз таластарға емес спортқа бағындаңыз, сонда ақша да жылдам келеді он жоқ деп айту дереніңіз. самооценкаңызды көтерген жөн өзіңізді құрбан жемтік деп санауды доғарыңыз адамдардың бәрін өзіңізбен тең көре біліңіз 13. үш аяғына дейін жеткізіңіз кішігірім шаруаларға байланып қалмаңыз өзгерістерді қабылдаңыз өткен уақыттың оқиғаларына орала бермеңіз он барлық тәуелділіктен құтылыңыз төзімді болып әр нәрсенің өз мөлшері болатынын түсініңіз ақшаны себепсіз әрі есепсіз шашу әдетінен құтылыңыз өз хоббиіңізді табыңыз сонда ақша ағыны ашылады он адал болу үйреніңіз сізге оңай келетін ақша жаға бермейді біреудің ақшасын емденіп алып ертең түксіз қалуыңыз мүмкін 16. алты өзгерістерге разы болыңыз мейлі олар еш пайдасы болса да рухани өсу ғаламның заңдылықтарын білу және оларды ұстану ақша ағыныңыздың ашылуына ықпал етеді он жеті сізге өзіңізді көрсетуден шеберлігіңізді паш етуден қорықпау керек сіз халықтың адамысыз жасаған ісіңізді шеберлігіңізді көпшіліктің алдына шығарған сайын сіздің ақша ағыныңыз ұлғая береді соқыр намысқорлықтан құтылған жөн он сегіз қорқыныштардан құтылыңыз ақшасыз қаламын деген қорқыныштан дарылу керек бұл орайда визуализация көп көмектеседі бірақ тек елестетіп қана қоймай нақты қадам жасау керектігін ұмытпаңыз он тоғыз көшбасшы болып көпшілікті соңыңыздан ертуге қорықпаңыз өз салаңызды тауып оның үздік атаныңыз себебі бойыңызда потенциал көп жиырма туыстар мен жақындар арасындағы байланысты қарым қатынасты нығайтыңыз ішкі дауысыңызды дамытыңыз өзгерістерден қорықпаңыз артқа қарамай өзгерістерді өзіңізде жасай біліңіз жиырма бір несие рассрочка деген нәрселерге үйір бола бермеңіз қарызға ақша бермегенді жөн өз ойлау кеңістігіңізді кеңейтіп өз жолыңызды табыңыз біреудің жолын дәлме дәл қайталау сізге қажет емес ауқымды жобалардан қорықпаңыз 22. өзіңіз қабілетсіз болған нәрселерді түзетіп жетілдіре біліңіз өзгелердің тәуелсіздігін шектеуші болмаңыз тек қана материалдық дүниелерге байланып қалуға болмайды жалпы адамзатпен қарым қатынаста неғұрлым еркін болсаңыз ақша да сізге соғұрлым жеңіл әрі тез келеді бірақ мынаны естен шығармаңыз еркін деген сөз жайлып жүру дегенді білдірмейді тәртіп міндетті түрде болу керек